Жолға атпен қанша шығып жүрсе де, өткен кеткенді бұрын соңды бұлай таусылып ойламайтын. Осы жол әйтеуір түсініксіз күй кешіп келеді. Бұл кезде көз ұшында таудың сонау теріскей қолтығынан белгісіз тараптың тұңғиығына гүмп беріп сүңгіп кетуге ыңғай танытқандай күн жер бауырлап барады. Ертеден қара кешке дейін атқа отырып, арғы-бергі дүниені көп ойлағандықтан ба, іші қуыс қалғандай азынап тоңази береді. Қаптал-қапталдың қары кіршігі жоқ аппақ тартып, үйіріліп төңкеріле жалт-жұлт етіп көздер байды. Көңіл деген шіркіннің жөнсіз нәрсеге алданатынына қайран. Енді есей қуаған кез ғой деймін сол бір. 8-9 жаста сынып оқитын кезде мына көктөбе жайлауына шықтық. Мына бұрынғы үйренген жайлаудан гөрі мына жақтың ой сайы біртүрлі болып көрініп, бірақ бір құздары өте терең екен. Содан мен бір қолшолақ кісі бірге түйемен шыңыраудан су алып жүрдік те сол жаңағы. Сол кісінің өмірі маған қатты әсер берді. Таң қалғаным, ол кісіде перзент жоқ екен де, бір інісін қызын бағып отыр екен сонда. Перзенті оған естідім кейін, бірақ соңымен мен жаңағы Аспанқараға барар кезде осы бір өмірлік жаңағы кісінің адамгершілігі бір құлайға қараған кісілер еді. Сол әбден қартайған кезде көрді сол баласын. Сол маған қатты әсер берді ау деймін. Содан кейін бірақ өмірде сол жаздым. Ең бірінші жазған шығармам Қызылғар еді. А бірақ Қызылғардан шықпай тұрып Аспанқора шықты, жарық көрді. Аспанқора жарық көрген себебі Қызылғар жатып қалды. Сонымен баспадағыларға ұнамады Қызылғар. Неге десең, оның бір баяндау тәсілінде бір ішіне сонымен бір баяу, оның балаңдық бар сияқты көрінді. Ал Аспанқора бірден қатты ілікті назарға. Қызылғар шыққаннан кейін мен маған үлкен бір жаман соққылар тиді. Сол соққылар маған былай көп уақыт есен кетіп тұрса шын айтып тұрмын. Өйткені ол оңай емес еді. Үлкен зеңбірекпен торғай атқан сияқты болды да мен. Тура сол кезде атып тастадым енді. Содан мен біраз уақыт жаман болып өзіме келе алмай жүрдім. Бір 3-4 повесть жаздым, бірақ ол анандай үлкен шабытпен жазылған жоқ. Мен үлкен жазушы бола алмай қалған сияқтымын. Өйткені сол бір дәуірдің бір дәуірмен қоштасу адамға өте қиынға соғады екен. Сол кезде мен былай ойлап қарасам, былай тақырып табу дегенде жазушыға қиын екен. Адам тұнық болу керек, адал болу керек деп айтады ғой былай. Сол өте қиын нәрсе екен. Адам мысалы үшін бұзылса бітті. Ол жазудың керегі де жоқ мысалы, егер бұзылса. Балалар кітап оқитын болса, ең орқанда, ең кейінгі ұрпағың. Сен мына кітабыңды тіпті қазір мен ойлаймын, егер де осы жазуың шу болып жатса, мына жер дұрыс айтты, мына жер дұрыс айтпады, мына жерде мынандай, онда жазушының бақыты ол. Ал айтпай әшейін үн түнсіз қалған дүние қазір құмға сіңген су сияқты болып баратыр да дүниенің бәрі. Ал кейде мен былай байқаймын, кейінгі кезде жазушылардың ішінде бақыты бар сияқты, кейбір жастар шығып келе жатыр қазір. Ол маған осы көптен бергі үнсіздікті бұзған бір 2-3 фактор бар, соған қуанамын. Ассалаумағалейкум, сәке. Қалай? Е, қалай. Бала шағаман. Мынау Серік Құтманбаев деген менің кластасым, бауырым бір жағы. Е, жүке, баяғы әлгі кішкентай кез, жас кез. Әлгі көшенің басына, ана неге барып шедік қой, көшенің басына барып әлгі мал тосатын кез. Сол кезде ана үлкен ағаларымыз екі ортан жас жігіттерді бүйтіп алақанын ұрғызып қойып, төбіл өсіретін, күй өсіретін. Есіңде ме сен ана Дәуітбаев Сәкендің екеуіңді төбіл өсіріп? Кейін мастер спорты болды ғой, иә? Қазір боксер мастер спорты. Соған ұрдың ғой сонда? Соған бұл жылатып ұмытпаған екенсің ғой. Жас. Бірақ кейін сонда ол қатты өзгеріп кетті. Мен қазір қорқамын олардан. Жас кездегі әңгіме қызық қой. Сондағы жігіттер үлкен ағаларымыз қазір көп бірі бар, бірі жоқ, көбісі жоқ болып кетті, өмірден озды. Оның бәрі енді өмір, өзен ақырын сырғып-сырғып
қарлік бізге де жақындап қалғандай ма, жоқ әлі бой бермейміз ба? Сынаптай сырған уақыт балалық шақ суреттерін көмескілеп алыс әкетіп барады. Бірақ пайғамбар жасына жеткен жазушының достары әлі күнгі балан көңілден ажырамауға тырысып, кездескен жерде қауқылдасып тұрады. Көзімді малмен аштым мен, қоймен аштым. Бірақ сол малмен қойдан құтылудың жолын іздедім. Әкеден құтылудың жолын іздедім. Егер оқуға түсіп кетсем, әкеден құтылатын едім. Бірақ әкенің тепкісінен құтыла алмадым, өйткені оқудан құлап қалдым. Менің бағам өте төмен түсіп кетті. Әкеме мен бұрын әжептәуір бала сияқты көрінген, мен құлым болмай қалды әкенің алдында. Қойға салды мен әкемді тасып тұрып. Соңғы қойға салды, өзі кетіп қалады әкем. Үйіне кетіп қалады, шешеме барады, бала шағасына қонаққа барады. Мен қойдың соңында жүрім жаңа. Қатты намыстандым да жаңа. Өйткені маған енді қой айдап бара жатырмын, сол мына бізде 100 шақырым жерде қыстау бар. Сол екі шын айдаймыз жаңа қойды. Соны айдап бара жатқан кезде мынаған бір ой келді, өмір бойы осып кететін мен деп. Бірақ маған қалай осы өмір сұмдық көңілсіз болып көрінді маған. Қой бағып жүрген кезде бір күні бір аудандық ауыл шаруашылық парторгы ол кезде парторг болып жетіп келіп, сені Алматыға жас ақын жазушылардың несіне шақырып жатыр дейді. Сұмдық бір. Осындай бір кездейсоқ жағдайда адам қатты неде былай қанаттанып жүреді екен де. Ойпырмай, мен де мынандай адам екенмін ау. Сол кезде жаңағы ақын жазушылардың несіне келдім, жас ақын жазушы. Өлең жазамын. Сүйсім Қадырмырза дейді мені мақтапты. Осындай қазақтан бір ақын шығып келді деп. Деп мен сен былай өлеңдер тәуір екен деп. Сол соны мен ақтай алмадым ғой мен саған. Жәкеңнің көзін көрген теректер осы. Мына қалған мына ағаштардың бәрі кейін отырғызды. Жалпы ол кісі былай бағбандығы қасиеті қаншалықты екенін білмеймін, бірақ табиғатты өте жақсы білген адам жанды. Табиғат десе өте былай елжіреп тұрады екен. Демек ол кісі де былай гуманитарлық жағынан, гуманизм жағынан жалпы бүкіл адамзаттың ойшылдардың бір қатарында тұратын адам енді ол жағынан. Өзі өскен Жамбыл музейі деп аталатын ауылға келген сайын өмірден өтіп кеткен Нұрғиса Тілендиев ағаларын, Есенқұл Жақыпбек сынды інілерін сағынатыны бар. Өмірге келген әке шешенің де орны бір басқа. Кенженесі түтін түтіп отырған шаштай ақсақалдың шаңырағына жиі-жиі барып тұратында сондықтан. Шешем бүкіл әңгімелерін бәрін, ауылдағы, елдегі әңгімелерін бәрін қатты тыңдайтын адам екен де. Сонымен бір үйде отырған кезде сонда әңгіме айтады. Әкем ондай әңгіме айтпайды. Домбыраны таңертең домбыра тартып оятады бізді. Домбыра тартып, күй тартып оятады. Жалпы бір әкенің мен шешенің арасындағы қарым қатынастарда өте бір күрделі қарым қатынастар болды былай өмірлік. Әкем өзінен шешемнен бір 20 жастан үлкен болса да әкем өте сергек болды да жалпы мына өмірге деген көзқарасында соғысқа барып қатысқан, сонымен жалпы мына өзі кішкене аздаған байдың баласы болды. Соның бәрінің бойында бар болды да жаңағы баршылықты сезінетін. Ал шешем ожаның күшіне бір басқашылау болды да. Шешем былай адамды қатты сыйлайтын жағдайды үйрететін. Бірақ сырттай бақылаушы сияқты көрінетін де. Неге десең ана мысалға бір аздаған бірдеңке жазып жатсаң бұл ешқашан бір сөз айтқан емес. Сен бірдеңке жазыпсың ғой деп. Тіпті менің шешем өзімді мен жазушы болады деп ойлаған емес. Енді аздап. Ең бірінші рет мен бір осы Есбайты деген әңгімем шыққан кезде шешем мынаның бәрін қайдан білесің деп таң қалды да. Сен осының бәрін қайдан білесің? Сол айтты мен енді осы жазушы боламын ғой деп жүрмін ғой дегенде. Сонда жалпы бірінші рет шешем менің қолымнан бірдеңке келеді деп ойлады ау деймін. Сонда санасы ал әкем
сен не жазбасын, кітап шығып апарып берсең өмірі ештеңе демейтін. Құтты болсын деп айтпай қалды ішін. Шайырып. Ал осының бәрін қазақ алып барсаң, соншалық ұстамдылықтың ар жағында бір қазақылық жатыр ғой деп ойлаймын. Әскерде мен жақын арада служып жүрдім, бірақ танкінің құрамында. Зембіректі салатын адам қойды, бірақ өз жалпы мына техникаға жуық еместігім соның бәрі кесірін тигізді. Бір 3 километр жерге снаряд көтересің. Сұмдық ауыр снаряд жаңа. Кемі бір 40-50 килограмм. Ол анау көтерген кезде мен әлсіз екенімді сонда білдім. Сонда бір орыс жігіт өзі көтеріпті. Мені көтеріпті. Сон бір анам соншалықты қиналғанын көріп, мен не қолыма қайран келмейді. Сон қайттым. Сол жылы оқуға түсіп қайтадан қойып алып кеттім. Сон келесі жылы кеп аудандық кәсіпке тұрдым. Ол кезде бір қызмет сияқты, қолға папка ұстау бір дәреже болып көрінді. Мына үйден шығамын, папка ұстап барамын елден, автобусқа. Соның бәрі қарасаң қазір өзі адам ұялатын нәрсе де былай. Ол папка ұстамасаң да болады ғой мысалы. Сырттай оқуға түстім де. Сырттай оқуға түсудің өзі бір маған өте үлкен бақ болды. Осы Тұрсынбек Кәкішев ағаларымыз оқытты. Зейнолла Қабдолов оқытты. Зейнолла Қабдолов әдебиет теориясын оқытты. Сонда әдебиет теориясынан жауап беріп тұр. Не болып істейсің деді маған. Қойшымын дедім, мен түсінде қойып алып жүрмін. Сонда сен не герой сасыруға болғың келе ма деді. Жоқ, жұмыс істегім келеді, енді әдебиетші болғым келеді. Соны саған бес қояйын деймін, қалай бес қоямын дедім, қойшы болсаң дейді. Ақыры бес қойды бірақ. Өмір бес қоймайды екен олдар. Әдебиетті ғана жақсы оқыдым, азап. Қалған сабақ миыма қонбайды. Жаңағы оқытып жатқан античный әдебиеттен басқасын бәрін оқытып жатқан шет ел болсын, орысы болсын, қазақ болсын бәрін оқытып саған екен. Античный неге оқымағанына таңғаламын. Ең бірінші Рымғалиді бізге сабақ берген кезде мен кіріп барған кезде кеш шығып қаппын. Соң бір отыр деді да, осы неге осындай қабілет жігіттер кешігіп келеді деп маған тиісті. Мен өмір көрген адам емес. Соның мен өзім былай қабілет деген сөзге қатты риза болып қалдым да. Соң мен бір уақытта осы сөз маған қатты қалай ол мені қайдан біледі деп. Соң мен бір уақытта экзамен алып жатқан жаңа бір. Соң мен ұсынып енді айта бастап едім жаңа. Мен бірдеңке деп те қойып қоя салып зачеткімді лақтырып жіберіп бара бердім. Бүйтіп зачеткімді сыртқа шығып барсам 5 таң қалып қалдым да қалай түк сұрамайды қалай. Өзі сұраған да жоқ. Содан жаңағы бір күні мен бір әңгімемді бердім. Бір күні бір ана осы қазіргі мына жүрген өзінің есігін алып шыға берсем Рымғали шыға келіп, сен қайда жүрсің, мен сені қанша іздеймін деді. Ана әңгімемді оқыдым деді. Осыдан кейін осында 10 әңгіме жазсаң болды, артық жазбай ақ қой деді. Қазақ тарихында қаласың деді. Ұстазының сол үмітін ақтау үшін жазушы барын салып бақты. Бірақ көздеген межесіне қаншалықты жете алғанына өзінің де көз жетпейді. Тек төрелікті оқырманға қалдырады. Қазір біздің қазақ халқын қандай қауіп бар? Міне бүгін біздің газетте мынандай мәселе шықты. Орыстарды құрту үшін дәлес жоспар болған. Біз соны айттық біз. Орыстарды біз емес, біз олардың жанында шөпе құрлы жоқпыз ғой. Ал енді бізді егер дәл сондай қолға алатын болса, біз кәдімгі бір қаңбақ сияқты болып кетеміз мысалы. Қазір бізде қаңбақтық, рухани қаңбақтық мәселе өте көп. Өйткені ол бізде өзіміздің ұлтымыздың негізінен тамырынан алмаған нәрселер бізде қазір шіріп жатыр. Болсын паразит, арам шөптер қаптап кеткен көк кәдімгі көкорай шалғынға. Ол арам шөптерді мысалы өзіміз өсірген бағбандық нәрселердің бәрінде арам шөптер қаптап кетсе ол қалай болады? Ал оны біздер ойлаймыз ана өте жаңашылдық деп. Жаңашылдық болу да керек рас, бірақ жаңашылдықтың да өзінің шегі бар, өзінің бір белгілі дәрежеде өлшемі бар, мөлшері бар. Жазуға жұмсау тиіс уақыты қызметке кеткенінде есін алады. Леншіл жас газеті, Жалын журналы секілді республикалық басылымдарда журналистік қызмет атқарды. Кейінде Қазақ радиосында бас редактор болды. Ұлттық арнада Ұмытпаңдар мені, Үзеңгі жолдас сынды бағдарламалар жүргізді. Телевизияда енді өте бір керемет уақыт болды деп ойлаймын. Сонда Үзеңгі жолдас деген хабар жүргіздім. Қазақстан Республикасы президентінің сыйлығын алдым өлу керек болса. Бұл жерде отырып өмірімде алмайтын сыйлықты алдым. Өте қуанышты болды жағдай. Содан кейін
тағы да бос болып екі жыл жүрдім да осы қазақ жетті еді. Біздердің жастау кезімізде былай қазақ халқына бір үлкен жақын басылым Лениншіл жас пен қазақ әдебиеті. Лениншіл жасқа алғашқы ғашық болған жігіт пен қыздар хат жазса, ол жерге ең алғаш қолтаңбасын көрсетуге келетін. Және Жазушылар одағына кіру ол кезде. Енді біздің бала кезімізде, студент кездеріндегі жігіттер айтады, Сәбит Мұқановты көру, Ғабит Мүсіреповті көру, Ғабиден Мұстафинді осындай қатардағы өте тұлғаларды көру, олар үшін үлкен бір мереке болатын. Және оларды сырттай көп бақылайтын, мен өз басымда солай өтіп баратқан кез келген жазушының кітабын оқып, соны сөйтіп қарап отыратынбыз сол келгенде. Қазір бір таңғалатын нәрселер бар енді. Мысалға ауылға барасың, ауыл жақын. Ауылға барған кезде олар қандай газет? Аудандық газет, облыстық газет, республикалық газет. Бірыңғай газеттер үлкен. Жаңағы үлкен бір ұлттық мәселені қозғайтын нәрсені ешқайсысы алмайды, оқымайды да. Мен таңғалам, мұғалімдер отырады да, ана газеттерді оқиды да, ана қазақ әдебиетіндегі бір ұл балаларға беретін нәрсені, балаларға. Мен мынау ең болмаса сол айтатын нәрсе ғой мысалы. Соны оқымайды ғой таңғалар. Ұстаздар. Соңғы қалай енді сол? Ал енді сол ұстаздар сөйтіп оқымағаннан кейін басқа кім оқиды енді ол қазақ әдебиетін? Литературный газетаның бір орыс жазды. Біз ауылдағы, деревнядағы мұғалімдер үшін осындай газет шығарып отырмыз деп. Мен де сөйтіп айта аламын. Ауылдағы мұғалімдер үшін қазақ әдебиетін шығарып отырмын деп. Соншалықты ізденеміз. Ал сол мұғалімдер ұстамағаннан кейін сол оқымаған балаларға не айтады? Мен осы мәселені қатты таң қаламын қазір. Және осыған олар өздері алу керек. Мысалы, біздің газет сатып алу керек. Мен 7 жылдың ішінде осындай бір пайдалы жұмыс істедім деп ойлаймын. Осы бар істеген. Мұғалімдерге балаларға айтса екен осыны білгенде. Өйткені бүкіл қазақтың интеллигенциясы, бүкіл әлеумет танушылар, философтар сөйледі. Сонда әртүрлі нәрсені талдады. Біздегі жағдай қандай? Осының бәрін олар білу керек қой. Жұмабай Шаштайұлы редакторлығымен, жазушылығымен ғана емес, ұстаздық қасиетімен де белгілі. Газет журналдарда, радио телеарнада қызметтес болған, қол астында жұмыс істеген жас жігіттер бұл кісіні ұстаз тұтып құрметтеп жүреді. Қазір ойға қарай ойысатын уақыттар келе бастаған сияқты қайтадан. Үй онсыз біз енді болмаймын. Мен өзім ойым. Сондықтан баяғыда мың миллион рет айтылатын нәрсе сол. Мысалға Америкадағы әдебиетшілердің өмірге қалай келетіндігі. Бір конкурсқа қатысады да бірінші орын алады. Сонымен ол үлкен жазушы бола бастайды. Бізде де сондай болған. Мысалға бізде де жалын баспасын жабық бәйгесінде Тынымбай Нұрмағанбетов пен Оралхан Бөкеевтердің шыққан уақыты мен тура осындай. Сол кезде бір үлкен бір не болған. Туғызған әдеби жазушыларды. Бұл қазақ әдебиеті үшін үлкен құбылыс болып саналды. Содан кейін де бірталай бір жақсы нәрселер алды. А содан бітті бұл қазір бұл мәселе өзінің несін жоғалтты бәрін. Қазір кімнің мықты жазушы, кімнің мықты жазушы емес екенін анықтайтын көне жоқ, сын жоқ. Егер де осындай не болатын болса, кім мысалы үшін өзін шын жүрегімен еңбектенді, кім қалай осыған қанша тер төкті, осыған сол арқылы барып өлшіретін болса, қазір әжептәуір жазушылардың бағы жанады дейді. Әдебиет деген нәрсе не өзі былай қараса? Мен өзім былай қиын кезде қатты ойлап жүрген нәрсе, әдебиет деген нәрсені кеп анау жақтан батыстан әкеп көше салуың керек не бізге? Бізде мысалы үшін қазір Достоевский сияқты немесе сол өзіміздің ішіміздегі трагедияны жазу деген нәрсе батысқа қарай өзіміз нетуіміз былай өзіміз ғана былай шабуыл жасауымыз керек болса. Біз ылғи біз ойлаймыз да біз батыстан алып келеді. Әлі біз батыстан құтылуымыз керек қазір жалпы. Шығысты әлгі Абайды айтады ғой, Абайдың батыстығынан гөрі бізге шығыстығы қазір жақын деп. Осы өлшем өте дұрыс өлшем. Мына ең жаман жер бізде қазір өтірік мақтайтын нәрсе етек алып кетті. Мысалға шын мәнінде осы өтірік мақтау біздің тілімізге жетіп отыр қазір. Мына бүткіл миымызға сіңіп кетті қазір. Қазір біз өте қауіпті жағдайлардың үстіндегі ең бір біздің ұлтымызға ең қауіпті нәрсе осы. Жаңағы өнер мен биліктің ортасындағы осы екі ахуал бір-бірімен қабысып кетті қазір. Осыдан кейін барып біз анау нені жағымпаздық пен өтіріктің арасын ажырата алмай қалдық қазір. Міне біздің қазір ұлттық трагедиямыз осы деп ойлаймын.
Жұмабай Шаштайұлына біз аға ретінде, ұстазымыз ретінде сыйлайтын елдің азаматы ретінде бұрын жиі-жиі келіп хабарласып тұратынбыз. Қазір өкінішке қарай кейде араға айлар, жылдар салып кетеді. Біз жұмыс дейміз, анау дейміз, мынау дейміз, келе алмаймыз. Ал араға уақыт салып кеткеннен кейін келуге қазақша айтқанда бетіміз жоқ. Өйткені ол кісі бір керемет бір айна сияқты. Айнаның алдына келген кезде адам өзінің бір қиқы-жиқы екенін, өзінің сұрықсыз екенін, өзінің бір қарапайым бір пенде екенін сезінеді ғой. Бұл кісінің алдына келген кезде де бүкіл сенің осы өмірден жиған терген қулығың, өтірігің, сенің жаман мінездерің бәрі бірден ашылып қалады да. Сол себепті ол кісіге бір келу үшін бір адам бір таза болу керек сияқты. Көбіне көп келе алмайсың. Сосын әдебиеттен алыстап кеткеннен кейін жалпы бұл кісінің алдына келіп уақытын алудың өзін кейде адам өзіне ар санайды. Өйткені бір моральдық қақың жоқ сияқты. Сен Жұмабай Шаштайұлының алдына келіп әңгімесін тыңдап отыруға сенің бір моральдық қақың жоқ сияқты. Шәкірттері өзінен озған ұстаз бақытты деген сөз бар. Осы тұрғыдан келгенде болашағынан үміт күттіретін шәкірттері көп Жұмабай Шаштайұлын, біреулер бақытты жан десе. Бірақ өмір бойы ізденіс үстінде келе жатқан қаламгер өзіне де, басқаларға да қашанда сынмен қарайды. Абайдан қалған ер қорғаны уайымды әрдайым серік етеді. Қазақтың болашағы жақсы болу үшін кезген қазақтың миында қазір өзінің қай ел екендігін білетіндігі тұрады да. Ең қауіпті мәселе осы ғұрылу ғой. Соның кейін жалпы сол тұрады, соның кейін қазақ, соның кесірінен коррупция қазір. Әркім өзінің туысқанына жасағысы келіп тұрады да. Мен де сол қазақпын ғой мысалы. Бірақ менің енді одан гөрі кішіне қазір кішіне бір адамгершілік тұрғыдан ба, жоқ әлде оны айту қиын, адамгершілік емес. Жалпы бір есеуі бар айтып аздаған. Мен жалпы маған бір қазақтың баласы бір үлкен, мысалы үшін үлкен сөз айтса маған қуанышты. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос. Тағы да Абай сөзі. Абайдың сөзін абайлап айтатын адамның әдеті сол. Болдым, толдым демей, қайда барамын дей. Өзім мен демей, қазағым, Қазақстаным дейді. Ата, апа, мен сіздерге өлең айтып беремін. Қазағым, туып өскен мекенім, қастерлеп сені мәңгі өтемін. Туымда, даламда қазақ жерім, жасай берме.